бәйберді ауыл мектебі асылы әділіне келсек Чыңғыстай орта мектебінің тарихы 1903 жылғы бәйберді ауыл мектебі деп мұрағатта тіркелген жазбадан басталуға тиіс алтайдың саумалы істі қоңыр күзінде бәйберді ауыл мектебі алғашқы оқушыларын жаңа ғасырбасында осылай қабылдаған болатын ол уақыт тамыздың соңын қуалай жететін қатын қарағай өлкесінің жер бауырлап жатып алатын соқыр тұманы да көк ұйық етіп жауатын жаңбыры да өне бойыңды қалтыратар ызғарлы суығы да әзірше біліне қоймаған кез еді күн шыға елеусіз ғана кеуіп кететін күздің күміс моншақты сарала шалғынын көм көрген таңғы шықтың белгісі ертеңгі туар қыстың қаһарын сездіргендей күйде болды сол жылы алтай күзі де аса жомарт болған осынау қоңыр күздің аса бір маужыр шағында қарт алтайдың тұңғыш дүниеге келген бел баласындай болып қаражер деп аталатын сарыжон белінің батыс жақ бөктерінің қызылғайың суының бойында жағалай шашыран қорналасқан көп кез үйлерден оқшаурақ қарағайдан салынған еңселі мектеп үйі алыстан мен мұңдалайды. осы бір мектеп үйі бұлықсыған бұқтырма бойында тау жоталарының етегіне дейін созылған қалың қыртыс саржон адырларға сұлу қыздың ақсары бетіндегі қара меңдей жараса қалыпты иә осы бір күз айы сол күз айында іргесі қаланған алғашқы мектеп үйі менің есіме бұдан ғасырдан астам уақыт бұрынғы қалың қарағы қаратай елін түсіреді өз елінің бақытын шарқ құрып іздеген ел азаматтары егемендіктің алаулап көрінер тәуелсіздігінің отын іздеді алтайдың асау қазағы қытай бодандығының қайсы ноқтасын орыстың темір ноқтасына айырбастаса да болашақтың еншісіндегі ұрпақтарынан үлкен үміт күтіп мәңгіліктер мекенінде тұрақтап тыныстапты